Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, тікелей эфирде ақпарат студияда Шерхан Жамбылұлы және суырды аудармашы Шырын Жанғабылов. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев қазақстандықтарды бүгінгі мерекемен құттықтады. Өзінің Твиттер парақшасында президент 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күні. Еліміздің жас буын өкілдерінің балалық шағы бағытты өтіп, дені сау жан-жақты азамат болып өсуіне жағдай жасау стратегиялық маңызы бар міндет. Бұл Қазақстанның жарқын болашағының кепілі деп жазды. Қазақстан телерадио корпорациясы 1 маусым халықаралық балаларды қорғау күніне орай айналайын қайырымдылық телерадио марафонын өткізіп жатыр. Жобаның мақсаты денсаулығына байланысты көмекке мұқтаж балаларға көмек көрсету. Ұлттық арна көрермендерді экранда көрсетілген есепшотқа қаржы аударып, науқас балалардың еміне қолдау көрсете алады. Жәрдемге мұқтаж балғындар арасында нефробластома дертімен күресіп жатқан 6 жасар елордалық Алярназ Әбдікәрім. Түркияда лейкоздан ем алып жатқан 4 жасар жезқазғандық Батыр Абин бар. Микротия және атрезия диагнозы қойылған алматылық 5 жасар сәби Алима Жаңабай мен эпилепсия гиплазия дертіне шалдыққан 5 жасар Атырау тұрғыны Әмір Батақовта көмек ала. Түскі 12-де басталған шара бүгін кешке дейін жалғасады. Сондықтан құрметті көрермен қайырымдылық шарасына ат салысып балғындарға қолдау көрсетейік. Түркістанда 1 жасар сәбиін 7 миллион теңгеге сатпақ болған әйел ұсталды. 27 жастағы келіншек бұл ойын алдымен нотариустардың біріне жеткізген. Алайда ол райынан қайтармақ болғанымен күдікті көнбепті. Сондықтан нотариус полиция мен прокуратураға хабарлаған. Ақыры баланың анасы 7 миллион теңген алу кезінде қолға түсті. Тергеу барысында күдіктінің Төлебе ауданының тұрғыны екені анықталған. Өзі жеңіл жүрісті, ал нәресте 2 күн бойы ыстығы көтеріліп үйінде қараусыз жатқан. Өкпесі қабынған сәби дереу ауруханаға жатқызылды. Баласын сатпақшы болған е есімді азаматша қазіргі таңда ұсталды. Ол кісіге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 135-ші бабы 2-ші бөлігінің 12-ші тармағымен сотқа дейінгі тергеп-тексеру амалдары жүргізілуде. Келген кезде шағымда дене қызуының жоғарылауы, ентігу, үй жағдайында тырыспа болған, алғашқы көмек көрсетіліп, бөлімшеге, педиатрия 2 бөлімшесіне жатқызылды. Қазіргі уақытта жағдайы келгендегіден қайда жақсы, қанағаттанарлық десек болады. Бір екі күнде үйіне шығаруға жоспарлануда. Түркістан облысындағы Сайрам-Өгем табиғи парк аумағында жоғалып кеткен 2 саяхатшыдан әлі дерек жоқ. Бүгін қазавия құтқару тікұшағымен әуеден барлау жасау кезінде Өгем өзенімен бойлай ағып барып ағаштарға қыстырылып қалған туристердің бірінің жол сөмкесі табылды. Ол айғақты зат ретінде полицияға тапсырылды. Жоғалғандарды іздеу әрекетіне бүгін тағы 2 мобильді топ қосылды. Олар табиғи парк аумағындағы 200-ге тарта шатқал мен өзендердің бойын жіті шолып шығуға кіріскен. Түркістан, Алматы, Батыс және Шығыс Қазақстан облыстарындағы 100-ден астам мектепте дәретханалар заман талабына сай емес, сондай-ақ 21 мыңдай оқушы тасымалға мұқтаж. Бұл туралы сала министрі мәлімдеді. Тасымал үшін 506 көлікті жаңартуға әкімдіктерден қаржы сұралды. Елдегі мектептер мен балабақшалар түгел бейнебақылау жүйесімен жабдықталған, бірақ 21% талапқа сай емес. 823 мектептің ғана бейнебақылау жүйесі полиция органдарының жедел басқару орталығына қосылған. Премьер-министр мәселені оқу жылы басталғанға дейін шешуді тапсырды. Жалпы бұдан былай мемлекеттік органдардың жұмысы балалардың қауіпсіздігі мен құқығының қорғалуымен бағалады. Келер жылы игілік индексі енгізіледі. Демек, жеткіншектердің денсаулық, білім, материалдық әрі әлеуметтік тұрғыдан оң көрсеткіші ескеріледі. Ал Батыс Қазақстанда карантин шаралары жеңілдей бастады. Жаңа қаулыға сәйкес жабық базарлар мен сауда үйлері енді жексенбіде де ашық болады. Балабақшада 1-ші топқа 25 бала алуға рұқсат етілді. Ертеңнен бастап қалааралық автобус қатынасы жанданады. Театрлар көрермен саны 20%-дан аспайтын талаппен жұмыс істейді. Алматы облысындағы 130-ға жоқ демалыс орны туристер қабылдап жұмыс істеу беруге рұқсат берілді. Демалыс кешендерінің басым бөлігі Алакөл, Балқаш көлдері мен Қапшағай су қоймаларында орналасқан. Су айдындары мен топырақтан алынған зертханалық сынамалар барлық санитария талаптарына сай болып шықты. Кәсіпкерлерге санитарлық талаптарды сақтаудан бөлек ашық қосымшасы арқылы жұмыс істеу ұсынылып отыр. Келешекте ашық қосымшасына жүктеліп жатса өздеріне жақсы болады, адамның статусын біліп отырады, келген келушінің статусын біліп, өздеріне мысалы қызыл статусты адам келіп жатса кіргізбейтіндей. Қазақстанға қытайлық CoronaVac вакцинасының алғашқы партиясы келді. Екпенің 500 мың дозасы Бейжіңнен Алматыға жеткізілді. Препаратты қытайлық Sinovac Biotech Ltd. биофармацевтика компаниясы өндірген.
Бұл елімізде вирусқа қарсы қолданылатын төртінші препарат. Вакцина қолданса қазақстандық және ресейлік екпелермен қатар барлық егу пункттерінде қолжетімді болады. Қытайлық вакцина белсенді емес, 14-28 күн аралығымен екі рет егіледі. Жалпы Қазақстан азаматтардың екпеге сенімі артып, вакциналау қарқыны өскен. Ай сайын егілетін адамдардың, егіліп атқан адамдардың саны көбеюде. Соған байланысты мен мойымша вакцинаға алуға деген осы вакцинаның қауіпсіздігіне, тиімділігіне сенім уақыт өткен сайын артуда. Алатырауға отандық Қазбак вакцинасының 1000 дозасы жеткізілді, оның 400 дозасы теңіз мұнай кен орнына, қалғаны емханаларға беріледі. Өңірде өткен тәулікте 800-ге жуық тұрғын вакцина алды. Бірінші компонентті қабылдағандардың саны 56 мыңнан асты. Қарағандылық кеншілерде жаппай екпе алуда, тіпті көмір шахталарының жұмысшыларына ол үшін 10 мың теңге көлемінде бір реттік сыйақы да беріледі. Компания басшылығы ұжымдық қауіпсіздікті күшейту мақсатында осындай ынталандыру шарасын қолданып отыр. Себебі барлық 8 көмір шахтасындағы екпе алу белсенділігі 15%-тен аспайды. Оның өзінде екпе салдырғандардың көбі кен орындарының әкімшілік қызметкерлері көрінеді. Жалпы Қарағандыдағы көмір өндірісінде 13 мыңнан астам кенші жұмыс істейді, олардың 1933-і екпе алған. Бұл вакцинация туралы әртүрлі әңгімелер болып жатыр. Бірақ та мен өз ойым бұл вакцинация пайдалы деп ойлаймын. Өзім сол пайда істедім. Өйткені мен тек қана өзім үшін ғана емес, мен осы мысалға балаларым үшін де жауапкершілікпін. Мына қасымдағы кісілер үшін де жауапкершілік деп ойлаймын. Өйткені бұл вакцинация осы COVID-19-дан құтылатын жалғыз жол деп есептеймін. Ал әлемде коронавирус жұқтырғандар саны 170 миллионнан асты. Кей елдерде індеттің таралуы бәсеңдеген. Түркияда карантин талаптары жеңілдетіліп жатыр. Коменданттық сағат уақыты қысқарып, мейрамханалар мен спорт залдарына кешкі 9-ға дейін жұмыс істеуге рұқсат берілді. Сонымен қатар үйлену тойларын ашық ауада ғимарат ішінде де өткізуге болады. Алайда жексенбіде қатаң талаптар сақталады. Ал Малайзияда екінші рет жалпы ұлттық карантин жарияланды. Себебі тәуліктік ковид науқастарының саны 8 мыңнан асқан. Екі апта бойы әлеуметтік маңызы бар салалардан басқа қызмет орындары жұмыс істемей. Аргентина өршіп тұрған дертпен күресу мақсатында AstraZeneca вакцинасының 2 миллион дозасын алды. Елдегі 45 миллион тұрғынның 12 миллионнан астамы екпе салдырған. Билік экономиканы жандандыру үшін науқан қарқын арттырып жатыр. Венесуэлаға COVAX бағдарламасы аясында ресейлік және қытайлық вакцинаның 5 миллион дозасы жеткізілді. Оны алу үшін кешеден бері ұзын сонар кезек. Мұнда халықтың 1.1% ғана екпе салдырған. Биліктің хабарлауынша препараттардың жеткізілуіне ақш санкциялары кетерігі келтіріп отыр. Алақтөбеде шетелдік банк филиалының менеджері өз қызметке ететін мекемеде 800 миллион теңге жымқырған. VIP-клиенттердің шотынан ақша жоғалған басында ешкім аңғармаған. Себебі күдікті арнай бағдарламаның осал тұсын пайдаланып, аз көлемдегі соманы араға уақыт салып шешіп алып отырған. Менеджерлердің бірі кейін қашып кеткен, сол себепті ол бірден күдікке ілінді. Мәселенің мән-жайын тексеру амалдарынан соң белгілі болмақ, зардап шеккендерге қаржы қайтарылады. 200 мыңнан 500 мыңға шейін шешіп отқан ай сайын жаңағы салымшы өзінің шотында ақшасын тексеруге барғанда ақша жетпейтіндігі анықталған. Сосын жаңағы ішкі істер органдарына келіп арызданды. Қазіргі таңда осы дерек бойынша Ақтөбе облысы полиция департаментінен тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Күдікті анықталды. Аудандық маңызды қалалар, кенттер мен ауыл әкімдерін тікелей сайлау тұрғындардың саяси белсенділігін артырады. Сарапшылар пікір осындай. Сайлау туралы заңға енгізілген өзгертулер әкім лауазымына білікті жергілікті мәселелерді жақсы білетін жаңашыл көзқарастағы мамандардың келуіне сеп болмақ. Әкімдерді сайлау арқылы таңдау жұмыс тиімділігін арттыруға, тұрғындарды алаңдатқан мәселелерді жылдам шешуге әсер етеді. Бұл халық үніне құлақ асатын мемлекет концепциясын толық жүзеге асыруға жол ашады. Осы заңнан қандай нәтиже күтеміз? Біріншіден халық пен биліктің жақындасуы, әкім ғана емес сайлаушылардың да жауапкершілігін артуы, қатардағы азаматтардың мемлекетті басқару ісіне атсалысуы, еліміздегі саяси реформалардың тереңдеуі мемлекетіміздің, қоғамымыздың абырой беделін арттырады деп түсінемін. Бұл өз кезегінде елімізге инвестициялар тартуға мүмкіндік береді.
Халық санағы биыл 1-ші қыркүйек пен 30-ші қазан аралығында өтеді. Онлайн немесе дәстүрлі форматта қатысуға мүмкіндік қарастырылған. Қазір барлық елді мекендерде дайындық жүргізіліп жатыр. Нысандар тарлау кезінде мамандар өздерін таныстырып, санақ жүргізушінің куәлігін көрсетуі тиіс. Жұмыстың мақсатын түсіндіріп, сол мекен жайда тұратын тұрғындардың тізімін жазып алады. Қазіргі уақытта уақытша санақ қызметкерлерін тарту және оқыту жөніндегі жұмыстар аяқталуда. Жалпы республика бойынша бірінші кезең үшін 5405 адам және 773 нұсқаушы бақылаушы алынады. 30 жылдыққа 30 ағаш Нұрсұлтанда Азия кеңесінің аллеясы пайда болды. Биыл ұйымның құрылғанына және Қазақстан тәуелсіздігіне 30 жыл толады. Осыған орай Азия кеңесіне мүше елдер өкілдерінің қатысуымен 30 түп тал отырғызылды. Ол елорданың климатына қолайлы шеттен ағаштары. Шараға экологиялық ұйымдар қауымдастығы президиумының төрайымы мен әкімдік өкілдері қатысты. Экологиялық сауаттылықты арттыру мақсатында жастарға арналған киелі табиғат YouTube арнасы ашылды. Жоба ақпарат және қоғамдық даму министрлігінің тапсырысымен жүзеге асып отыр. YouTube арнаның контенті бойынша жас ұлан балалар мен жасөспірімдер ұйымының 5 қызметкері жұмыс атқарады. Каналда біз балалар мен жасөспірімдерге арнайы видео дәрістерді дайындайтын боламыз. Мысалы, қоқысты қалай дұрыс сұрыптау керек, арнайы эко-лайфхар, эко-әдеттерді қалай қалыптастыруға болады, сол жайлы әртүрлі бейне роликтер жазылатын болады. Жомарт жандар қайырымдылық үшін 15 жылда бір ғана қор арқылы 6 миллиард теңгеден аса қаржы жинаған. Әсіресе аутизм сал ауруына шалдыққан сәбилердің емдік көмек көрсетілген. Бұл туралы Алматыда балаларға өмір сыйла деректі фильмнің тұсаукесерінде айтылды. Туындыда қайырымды жандардың көмегімен сауығып, жаңа өмір бастаған балалардың тағдыры суреттеледі. Қор 15 жыл ішінде бүлдіршіндердің шетелде емделуіне мүмкіндік берді. Медициналық жабдықтар, оңалту құралдары, тамақ, киім-кешек пен дәрі-дәрмек алуға жәрдемдескен. Ең басында бұл шара тек бір реттік қайырымдылық акциясы болады деп ойладық. Алайда 15 жыл ішінде 2000-ға жоқ балаға жаңа өмір сыйлауға атсалыстық. 3000-нан аса операция жасалды. Арамызда өзгенің ауыр тағдырына бейжай қарамайтын мейірімді, жомарт жандардың көп екеніне ризамыз. Айналайын. Бұл сөзді естіген жанның көзіне мейірім ұшқындап, жүрегінен жылылық лебі есе. Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазақ радиосы бірлесіп ұйымдастырып жатқан Айналайын теле радио марафоны қазір ақпараттан кейін жалғасады. Осы уақытқа дейін көпшіліктің демеуімен 4 миллионнан астам теңге жиналды. Мұқтаж бүлдіршіндерге көмек қолын созған барша қазақстандықтарға алғыс айтамыз. Эфир тізгінін әріптесім Қымбат Досжанға беремін.